Ең алғаш еңбек құралдарының пайда болуы адамзат өркениетінің даму сатысы арқылы түрленіп, бүгінде жаңаша кейіпке енді. Осылайша олардың қатары жаңа құрылғылармен толысып, қолданылу аясы да кеңейе түсті. Бүгін біз сіздерге осындай кейіпке тың технологиялар жайында тарқатпақпыз. Ендеше бірге танысайық. Британдық Orbex аэроғарыш компаниясы келесі жылы өзінің тұңғыш ғарыш зымыранын ұшыруға дайын екендігін мәлімдеді. Бұл Ұлыбританиядағы вертикаль стартпен ұшатын алғашқы коммерциялық зымыран болмақ. Бұған дейін Virgin Galactic деген жеке компания өз зымыранын тек суборбиталық кеңістікке ұшырған болатын. Жуырда Британ үкіметі жаңа ғарыш бағдарламасын әзірлеуге 33 миллион фунт инвестиция салынатынын мәлімдеген болатын. Бағдарлама аясында 20 ғарыш жобасына қаржы бөлінеді. Оның ішінде Orbex компаниясы да бар. Канадалық Уоллес Вонг бар жоғы 10 секундта болгар бұрышын тураған. Қызығы сол, аспаз мұндай жылдамдықтағы қозғалысын көзін байлап, көрмей орындаған. Бұған дейін рекорд орнату үшін бірнеше рет бақ сынаған аспаз жетістігін еңбектің нәтижесі деп отыр. Айта кетейік, рекорд иесі Уоллестің соңғы жаңалығынан соң әлеуметтік желдегі тіркелушілер саны күрт өсіп, 89 мың оқырманға жеткен. Корнел университетінің ғалымдары модификацияланған мак жүйесін ойлап тапты. Ол бірнеше қабатталған эластик матадан әзірленеді. Оған силикон ыдыс орнатылған. Полиэфирлі микрофибра зәрді денеге тигізбей жинап алып сүзгіден өткізеді. Кейін тазаланған сұйықтық арнайы ыдысқа құйылмақ. Прототип нұсқада 500 миллилитр уринаны жинап, тазалауға бар болған 5 минут кеткен. Зәрді суға айналдыру жүйесінің тиімділігі 87%. Енді бұл жүйе микрогравитация жағдайында тестілеуден өтеді. Австралиялық Астараксі BCG компаниясы велосипедке арналған ыңғайлы орындық әзірлет. Бірегей өнім Вапсрайдер деген атауға ие. Ерекшелігі сол орындық адам аяғына сай қозғалып, жайлылық сыйлап қана қоймай, қан айналымын жақсартады. Сондай ақ жамбас ауырсынуын тудырмайды. Өнертабысы үшін Австралия және ақш инженерлері 2016 жылдан бері бірлесе қызмет атқарған. Қазір орындықтар сатылымға шығарылуға әзірленіп жатыр. Қуаттағыш батарея мен автономды энергия көздерін өндіруші Экофлоу халықаралық компаниясы жаңа инновациялық өнімін таныстырды. Тың технология Power Hub деп аталады. Әлем назарын өзіне аударған өнертабыс күн көзінен энергия алып, телефон секілді құрылғыларды қуаттауға қауқарлы. Сондай ақ бас киім есебінде де қызмет көрсетеді. Өнімнің алғашқы бағасы 79 доллар, яғни 38 мың теңгені құрайды. Міне, әлем назарын аударған шартараптағы жаңалықтар легі осындай.